Қалайсыздар, достар? Бүгін сіздермен WebMoney-мен жұмыс істегенде көп адамда болатын ошибкалар туралы айтатын боламын. Олар: бірінші кіргеніңізде, сіздер WebMoney-мен жұмыс істегенде настройкасын, регистрациясын, бәрін толық орындауларыңыз қажет болады. Ол дегеніміз басында номеріңізді, емейлді, кейін паспортыңыздың суретін, кейін видео ID өтулеріңіз қажет болады. Ең соңында почтовый адрес тіркейсіздер. Бәрін болғаннан кейін астына өздеріңіздің ИИН-деріңіз шығады, формальный аттестат беріледі. Соны бәрін істеп болғаннан кейін сіздер заявкамен ВМЗ сатып аласыздар. Егер одан алдын алатын болсаңыздар, алуға болады. Кейін сіздерге СМС келмеуі мүмкін. Көп адамда сондай жағдайлар болып жатыр, СМС келмей жатыр. Егер сізге СМС келмесе, осы жерінде, «Еще» деген жерінде «Пуш СМС» деген бар, соның ішіне кіріп көресіздер. Осы жерде болады. Сол жердегі копировать етесіздер. Мына жерінде «Скопировать» дегенді басып, СМС-ті қоясыздар. Сіздерге сыртта көрінбеуі мүмкін, төбеде, мысалы, сообщение сияқты түспеуі мүмкін. Осы жерде болады. Видео ұнаған болса, лайк басып, подписка жасап қойыңыздар. Тағы видеолар қоятын боламын.